Ұлттығарына бас батыс қазақстан облысында екі мектеп жабылып 1200 бала 10 жерде оқып жүрген туралы мәселе көтерген болатын осы ақпарат бойынша облыстық сыбайлас қорылқа қарсы қызмет мамандары қасталыф алдындағы 600 орындық мектеп құрылысына тексеріс жүргізіп 60 миллион теңгенің жұмысы орындалмағанын анықтаған атап айтқанда еден жабынын төсеу төбелерді әрлеу ішкі бөлігіндегі басқа да жұмыстар жасалмаған бюджет қаражаты тиімсіз әрі мектеп уақытылы пайдалануға берілмеді құзырлы орган ласқаннан кейін жоспарлы жұмыстар орындалып кем кетігі түзелді құрылыс бөлімінің басшысы тәртіптік жауапкершілікке тартылды сонымен қатар мектепті пайдалануға беру мерзімі 2020 жылдың бірінші тамызына дейін ұзартылды Бастапқа тапсыру мерзімінен екі жылға артта қалушылық бар департаментпен әлеуметтік сипаттағы барлық объектлерді іске асырылғанға дейін тұрақты мониторинг жүргізіледі